Нұр-Сұлтан қаласында 2-ші республикалық ауыл әйелдерінің форумы өтіп жатыр. 2 күндік бас қосуға еліміздің барлық аймағынан 220 қыз-келіншектер қатысуда. Олардың арасында павлодарлық делегаттар да бар. Форумға алыс-жақын шетелдерден 70-ке жуық меймандар келген. Алқалы жиынға қатысушылар қыз-келіншектердің бизнестегі рөлі, әйелдер кәсіпкерлігін дамыту секілді тақырыптарды талқылады. Ал күн тәртібіндегі басты мәселе жасыл экономикаға көшу. Әр өңірден келген форум делегаттары өз аймақтарындағы экологиялық проблемаларды ортаға салды. Арал теңізінің табаны ол тұз бен шаң, жыл сайын пәленше тонна тұз бен шаң көтерілген мәліммен бірге ол ту Арктикаға дейін жетті дегесін көптеген үкімет тарапынан дүниежүзілік банк арқылы басқа да жобалар жүріватыр. Ол жаңағы біздің өзіміздің жергілікті талдарды өсіру, соның ішінде сексеуіл. Форумға Павлодар облысынан 15 делегат қатысып жатыр. Олардың 12-сі ауыл әйелдері. Форум барысында тұрақты даму мақсаттарын іске асыру аясында бағы өкілдері арасында жарияланған байқаудың қорытындысы шығарылды. Үздік телевизиялық сюжет аталым бойынша жүлделі 3-ші орынға біздің арнамыздың тілшісі Вероника Вишневская ие болды. 2 күндік форум барысында еліміздің түкпір-түкпірінен келген қыз-келіншектермен шетелдік қонақтар пікір алмасып, тәжірибелерімен бөлісті. Есенбек Санатұлы, Ертіс ақпарат.